Сәлем оқырман. Сұмдық жағдай болды бүгін. Бүткіл былығы ашылды Нұрдәулеттің. Қысып отырмын ерде. Ал сен не істеп жатсың? Нұрдайқан жоқпын, қуасың ба? Мал, сен қуасың ба? Мал емеспін. Сен мал болып тұрсың. Айда бір жарылғандай болды. Орталарына Аруна түскен бе? Оны түсірмей. Саған сүйсініп тұрмын. Әдемі тұрсың. Ғашықпын саған. Нұрдәулет. Деп жатыр екен. Ал Айда болса неге онда мені алып қашты? Тағдырыммен ойнайды деген сұрағы туындады. Осы видеода сұмдық жағдай. Айданы мал... Боқтаймын. Сен Далбойоптың тірлігін істеп отырсың өйткені. Мен Далбойоппын ба саған? Далбойопсың. Дәл қазір Далбойоптың тірлігін істеп отырсың. Не үшін келіп еркек сияқты просто құшақтап қоймайсың? Өтірік істеп жатсың, қолың ауырған жоқ, үйттің бүйттің деп. Сенің көзіңше мен өтірік істейді екенмін. Я барлығы менің ауырғаным өтірік, а сенің ауырғаның өтірік емес. Саған қарап мен дәрі кеп отырамын қасыңда. Не мыналар? Сен үйтіп ұрмай деп маған сөз бердің ғой Нұрдәулет. Мен қолымды Далбойоп емеспін мен, кішкентай бала сияқты бүйтіп отыратын. Сен мені тоқтатпасаң кім тоқтатады? Далбойоп. Айданың жазғаны мүмкін мен түсік тастағаннан кейін гормондық күйзеліске ұшырадым. Және де Нұрдәулеттің осы сияқты сөздерін көтере алмадым дейді Айда. Қазір енді бәрін оқып көрейік. Айда осылай бастайды сонымен Нұрдәулет екеуміздің қарым-қатынасымыз туралы. Неге біз бірге емеспіз қазір жауап берем. Мен бәріне шыдаудан шаршадым. Біздің үйлену тойынан кейінгі үлкен жанжал болды, міне бәрі. Соған қарағанда қыздарға деген қырындау болған екен Нұрдәулет тарабынан. Айда болса бұғатта деп сұрап жатса, ұрсып тастайды екен. Және жасып жатқан қыз кінәлі емес екен. Оның орнына Айдаға ұрыс дейді екен. Және Айданың мына сөздері жүректе тиді. Осыдай жазған болатын. Бірақ мен бәрін ұмытқым келді. Егер бізде балалы болсақ, бәрі өзгереді деп. Алайда бір апта қауіп ретінде 2 қаңтарда біздің 4 апталық баламызды Құдай алды. Түсіп болған болатын Айдада. Және де айтқаны маған әйел ретінде ауыр болды. Стресс, гормоны, депрессия. Мен барлық дәрі-дәрмектерімді өзім алдым. Маған анам жалғыз қарады. Кейін Нұрдәулет аппендицит болып, өзімнен қан кетсе де жанында болуға тырысып, тамағын алып барып, емін өзім төледім. Содан кейін бұл болды. Иә, біз жаспыз. Жүктіліктен кейін менде стресс болды. Мүмкін мен ұстай алмайтын эмоциялар болды. Нұрдәулетте де эмоциялар бар. Бірақ біз қанша рет ұрыссақ та, мен ешқашан ата-анама қоңырау шалған емеспін. Өзің таңдап тигесін, жалоба айтпа дегенді естимін деп қорықтым. Бірақ біз ұрысқан сайын Нұрдәулет анама, асырап алған анама, достарыма қоңырау шалады. Үй отбасы мәселесі үйде шешілмей қалады. Осы жолы әкеме айтуға тура келді. Әкем келіп алып кетті. Содан кейін әкем екеуміз барып барлық киімімді алып кеттік. Бішкекке кету, менің басқа амалым болмады. Мен соңғы хатымды жазып, үйден шығып кеттім деді Айда. Тағы да сәлем оқырман. Алдыңғы видеода көргендей Нұрдәулет пен Айда ажырасқалы жатыр. Олардың бір себебі араларына Аруна түсті деген болатын. Нұрдәулет пен Арунаның арасында сөз алмасу болған екен Instagram желісінде. Соның бәрін шығарып екеуінің кездеспегенін айтты. Ал осы видеоға келсек. Саған сүйсініп тұрмын. Әдемі тұрсың. Ғашықпын саған. Нұрдәулет. Болама былай. Видеода Марика Сатик үшеуміз оған прикол ұстап тұрғанбыз. Ішіп келгеніне ойнап айтып тұрдық. Ішіп алған адамға сүйсініп, ғашық болу мүмкін жағдай емес мен үшін. Мен мақұл ғой, өз әйелі өз еркегін осындай состояниесін салып тұрса, біз үндемей ақ қояйық. Қайталап айтайын, бұл видео үйленгеннен кейін емес. Аруна тағы өзінің ойын айтқан болатын, оқып көрейік. Бір сондай адамдар болады да өзі батып жатса біреуді ала кететін. Мен айтайын, маған біреудің байы керек болмаған, керек та емес. Мен никак ұнатқан да емеспін. Әркімдікі өзіне, ай көрінер көзіне деген маған керек болса эфирде танысар едім. Менен қызғанғаныз сонша қайта жазды ғой кезінде. Оны эфирге шығарып көрсеткенмін да. Я дегізу үшін ой жағыма келіп біздегі Сатдәулет екеуі. Мариям екеумізді шығарып салып жүрді. Но, мен жоқ деген жауап айтқанмын бүткіл халық алдында. Сондықтан қырғыз елі отырып алып біреудің қызғанышына мені кіналап, біреудің боғын маған жақпаңыздар.
Үйленгенге дейін, үйленгеннен соң да. Керек болмаған адам. Маған бір кісілер звондап алып қызғаныштан аузына келгенді айтқан кезде. Үстінен арыз жазып та жіберуіме болар еді. Құрсыншы қыз баласы қызғанған ғой дедім. Шыдамның да шегі бар, ауыздарына иеге болыңдар. Мен бұл адамға қайта қосыл деп айтатынмын сол кездері де. Менің таныстыққа жоқ деген жауабымнан кейін оның жазғаны осылай болды. Четам. Не болды үміткер шақырып деген. Вот қосыл сезімің бар ғой деп айтатымын. Сөйтіп айта тура мен онымен үйленген соң кездесет деп ойлайсыздар ма? Оқиғаның жалғасы Аруна, Нұрдәулет және Айда үштігі болып қалды ма? Нұрдәулет бір сөз айтпады, тіпті Инстаграм желісіндегі жоқ болып кеткендей. Аруна да Айда да көп шындықты сыртқа шығарды. Айданы соққан ба, қаншама қолында көгілдірдер бар. Ал Аруна болса бар шындықты айтты. Мен неге үндемеуім керек? Алдында осылай салғанда мен үндемедім. Хотя мен Нұрдәулетпен жеке кездеспегенмін. Айтылып жатқан әңгіме үйленген соң кездесті деген 100% өтірік. Оның уақытысын тапсам, оны да дәлелдеп беремін. Бірінші рет емес, екінші рет уже. Сонда менің сыртымнан өтірік таратады екен, мен үндемей отыруым керек па? Құдай бар болса, бәрінің жауабын береді. Менің әке-шешеме тіл тигізіп звондап аузына келгенді айтты. Сол кездері мен қызғаныш екенін түсініп үндемедім, неге ашуланды? Шындықты айтайын онда кездерін. Ашылсын. Потому что он мырза эфирден сұранып, бұл уже мен таныстыққа жоқ деген жауаптан соң, үміткер қабылдама деп жазып жүрген кездер. Сол перепискадан соң бізде мүлдем связь болмаған. Сол кезде Бішкекке барып Айдадан кешірім сұрап барған. Одан соң эфирге келіп қосылғысы келетінін айтып, артынша эфирден сұранып қосылып кетті. Айда ашуланды, зато что маған сөз салынғанына, зато что көндіру үшін келіп жүрген моменттерге. Одан кешірім сұрай тура барып жүріп, маған үміткер қабылдама деп жазғанына дейді Аруна. Қайырлы кеш оқырман. Үштік шыққан еді, Айда, Нұрдәулет және Аруна. Айда таңда іштегін ақтарып жатқан еді Инстаграм желісінде. Қазір болса барлық жазғанын өшіріп тастады. Нұрдәулеттің тарабынан болса ешқандай үндеу болмады. Аруна бір жазбаларын өшіріп, бір жазбаларын қалдырды. Жазғанына қарағанда арада түсініспеушілік болып шешкен секілді. Бір жазбасында осылай деді: біз сөйлесіп түсініспеген жерді айтып алдық. Қыз баласы болғасын, Айданың состояниесін түсіндім. Кешірім сұрастық, түсіністік қай кезде қалай болды барлығын. Айда бұйыртса барлығы жақсы болады. Сенің де бір бақыттан бағың жанады. Бір сағат сөйлеспіз деді Аруна. Және Нұрдәулет жайлы айтқаны осылай: мен ешкімнің күйеуімен кездескем жоқ. Просто бұл видеоны олар үйленген соң көрген Айда. Ажырасуларына мен нақты себеп емеспін. Айда екеуміз сөйлесіп түсінісіп, мирно шешіп алдық. Сондықтан кінәлап, босқа амал дәптерлеріңізді кірлете бермеңіздер. Не болса соны жазып деді Аруна. Қалай жалғасы да арты, ол белгісіз. Оңынан шешілер деген ойдамыз.